Нөмірі екінші дәріс. Тақырыбы. Ақпаратты үлестірілген өңдеудің архитектуралық шешімі. Тақырыптың негізгі жоспары. Ақпаратты үлестірілген өңдеудің моделі. Ақпаратты үлестірілген өңдеуді ұйымдастыру принциптері. Жүйедегі ақпараттың қауіпсіздігі. Ақпаратты үлестірілген өңдеудің моделі. Желілік технологияларды интеграциялаудың маңызды бағыттарының бірі пайдаланушының ақпараттық қажеттігін қанағаттандыру тиімділігін арттыруға және ол қабылдайтын шешімдердің икемділігі мен жеделдігін қамтамасыз етуге мүмкіндік беретін деректерді үлестірілген өңдеу болып табылады. Ақпаратты үлестірілген өңдеу деп жалпы міндеттерді орындауға арналған тәуелсіз, бірақ бір-бірімен байланысты есептеуіш машиналарда жүргізілетін ақпарат пен операциялар кешені түсініледі. Көп машиналы есептеуіш кешендер мен компьютерлік желілер түріндегі ақпаратты үлестірілген өңдеу жүйелері немесе үлестірілген есептеуіш жүйелері. Есептеуіш техника құралдарын ұйымдастырудың ең прогрессивті сандарының бірі болып табылады. Ақпаратты үлестірілген өңдеу жүйелерінің пайда болуы және кең таралуы бір жағынан микроэлектрониканың жедел дамуымен, есептеу құралдары құнының төмендеуімен, габариттерді азайту кезінде олардың өнімділігінің артуымен, ал екінші жағынан есептеу жүйелерінің қолдану салаларына қойылатын өнімділігіне, сенімділігі мен тиімділігіне қойылатын талаптардың артуымен байланысты. Үлестіру немесе бөлу. Параллелизмге ұқсас емес екенін атап өту маңызды. Ақпаратты өңдеу түрлерін бөлу, оларды есептеу машиналарына тапсыру, оған ең жақсы бейімделген. Параллелизм ақпаратты өңдеудің бір мезгілдік түсінігін білдіреді. Бұл ретте тарату бірқатар жағдайларда параллель есептеулердің үлкен көлемін орындау кезінде ақпаратты тиімді параллельді өңдеуді жүргізуге мүмкіндік береді. Осылайша жалпы жағдайда тарату параллелизмді білдірмейді, бірақ таратылған ақпаратты өңдеу мүмкіндігі бар. Ақпаратты үлестірілген өңдеуді жүзеге асыру кезінде есептеу жүйелерінің өзара іс-қимыл жасау мүмкіндігі олардың деректерді бірлесіп пайдалану немесе стандартты интерфейстерді пайдалана отырып бірлескен жұмыс істеу қабілеті ретінде анықталады. Өзара іс-қимыл ашық жүйелер түсінігін білдіреді. Яғни, бір текті емес ортада коммуникацияға қабілетті жүйелер. Хронология тұрғысынан бағдарламалар арасындағы өзара іс-қимыл келесі формаларға ие болады. Алмасу. Әр түрлі жүйелердің бағдарламалары бір-біріне хабарлар жібереді, әдетте файлдарды. Бөлу. Бірнеше машина ресурстарына тікелей қол жеткізу, мысалы, файлдарды ортақ пайдалану. Бірлескен жұмыс. Машиналар өзара толықтыратын рөлдерді іске асыруда жұмыс жасайды. Ақпаратты үлестірілген өңдеудің мақсаты ресурстарды пайдалануды оңтайландыру және пайдаланушының жұмысын жеңілдету болып табылады. Бұл жағдайда ресурс термині кең мағынада қолданылады. Өңдеу өнімділігі, машиналар мен жүйелердің өнімділігі, есте сақтау құрылғыларының сыйымдылығы, ақпаратты енгізу және шығару перифериялық құрылғыларының болуы. Бұл ресурстар міндетті түрде бір есептеу машинасында немесе жүйеде шоғырлануы тиіс емес. Әртүрлі машиналар мен жүйелердің бірлескен жұмыс принциптеріне сәйкес ақпаратты үлестірілген өңдеуді жүзеге асыру кезінде әрбір машина немесе жүйелердің ресурстары пайдаланылуы мүмкін. Ақпаратты үлестірілген өңдеудің артықшылықтары. Өзара әрекеттесетін пайдаланушылардың көп болуы. Әртүрлі электронды есептеуіш машинасында жергілікті деректер базасын өңдеу және сақтау есебінен орталықтандырылған деректер базасынан ең жоғарғы жүктемелерді жою. Пайдаланушының электронды есептеуіш машина желісінің есептеу ресурстарына қол жеткізу мүмкіндігі.
қашықтағы пайдаланушылар арасында деректер алмасуды қамтамасыз ету. Қазіргі таңда ақпаратты үлестірілген өңдеуді жүзеге асырудың негізгі кемшіліктері желінің қол жетімділігіне, сенімділігіне, қауіпсіздігіне және сипаттамаларына байланысты болып отыр. Ақпаратты үлестірген өңдеуді ұйымдастыру принциптері. Ақпаратты нақты және тиімді үлестірілген өңдеу мақсаттарына қол жеткізу үшін есептеу жүйелері бірқатар маңызды қасиеттерге, атрибуттарға ие болу тиіс. Олардың негізгілері ашықтық, қосымшалардың төзімділігі, икемділік, масштабталушылық, қауіпсіздігі болып табылады. Бұл жүйе ішкі жұмысын пайдалану үшін көрінбеушілік деп түсінеді. Бұл ақпаратты үлестірілген өңдеуді ұйымдастыру және жүзеге асыру аспектілерін пайдаланушыдан жасыру арқылы қол жеткізеді. Үлестірілген жүйенің пайдаланушылары процестер арасындағы өзара іс-қимыл туралы, ресурстарды орналастырудың физикалық орны туралы, пайдаланушының осы немесе басқа сұранысына қандай процесс қызмет ететіні туралы сұрақтар қоймастан ресурстарға қол жеткізе алуы керек. Стандарттар негізінде синтаксистік және семантикалық ережелерді қолдану ашықтық деп түсініледі. Дұрыс интерфейсті білдіретін басқа еркін процесс пен интерфейсті қажет ететін бір еркін процестің дұрыс бірлесіп жұмыс істеу мүмкіндігін қамтамасыз етеді. Қосымшалардың тасымалдануы бір жүйеге жасалған қосымшаның басқа жүйеде жұмыс істеу мүмкіндігін сипаттайды. Икемділік компоненттердің құрамы өзгерген кезде жүйені конфигурациялаудың жеңілдігін сипаттайды. Масштабталуы немесе кеңейтілуі қолданыстағы қосымшалар мен пайдаланушылардың жұмысына ықпал етпей, таратылған жүйенің ауқымда жүйеге қосымша компоненттерді қосу мүмкіндігі. Ұлғаю мүмкіндігін білдіреді. Масштабта өлшемге қосымша пайдаланушылар мен ресурстарды қосу. Географиялық жағдайға пайдаланушылар мен ресурстардың кеңістіктік орналасуы. Әкімшілік құрылғыға, әкімшілік тәуелсіз ұйымдардағы басқару қатысты қарастырылады. Масштабтау проблемалары әдетте алгоритмдер бойынша орталықтандырылған алгоритм және байланыс желісінің шамадан тыс жүктелуі, мәліметтер бойынша жалпы ақпараты бар бір файл, тар қызмет көрсету орындары мен көптеген клиенттер үшін бір сервер байланысты. Орталықсыздандырылған алгоритмдерді қолдану үлестірілген жүйеге келесі сипаттағы қасиеттерді береді. Жүйе туралы толық ақпарат жоқ. Шешім жергілікті ақпарат негізінде қабылданады. Бір жердегі ақаулық алгоритмнің жұмысын бұзбайды. Бірыңғай уақыттың болуы қажет емес. Масшталу талабы жергілікті желілер негізінде іске асырылған жүйелердің ғаламдық желілер деңгейіне таралуына айтарлықтай кедергі болып табылады. Үлестірілген жүйелерінің қауіпсіздігі ресурстарды дұшпандық пайдаланушылардың шабуылдарынан қорғауды қамтамасыз етумен байланысты. Қауіпсіздікті арттыру мақсатында үлестірілген жүйелер деректерді берудің қорғалған арналарын пайдалануы тек авторландырылған пайдаланушылар үшін ресурстарға қол жеткізуге рұқсат беруі және желі арқылы берілетін деректерді тек алушы ғана оқуы тиіс. Жүйедегі ақпараттың қауіпсіздігі. Үлестірілген жүйенің қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін аралық орта қауіпсіз жүйелерді құру үшін қажетті жалпыға белгілі үш функцияны қолдауды қамтамасыз етуі тиіс. Үлестірілген жүйенің компоненттері аутентификация, сервисті пайдаланушының түпнұсқалығын тексеру бір жақты болуы мүмкін, тек сервер клиенттің шынайылығына көз жеткізгенде, немесе екі жақты болуы мүмкін, клиент те сервердің шынайылығына көз жеткізгенде. Аутентификация, авторизация нәтижелеріне байланысты
компоненттер қызметтеріне қол жеткізуді шектеу. Бұл мәселені шешу үшін аралық орта рөлдерге негізделген қол жетімділікті шектеуді қолдау керек. Компоненттерді жасаушылар, белгілі бір пайдаланушылар немесе жүйені пайдаланушылар топтары арқылы қол жеткізу деңгейлерін белгілей алмайтындықтан, олар компоненттерді орналастыру кезінде жүйе әкімшісі жүйе пайдаланушыларының тіркелгі жазбаларымен байланыстыратын кейбір абстрактілі рөлдерді қолдануы керек. Жүйе компоненттерінің арасында берілетін деректерді үшінші тараптардың қарау және өзгерістерінен қорғау. Бұл үшін компоненттер арасында берілетін хабарламалар электрондық қолтаңбамен және клиентпен де сервермен де шифрлануы тиіс. Қауіпсіздікті қамтамасыз ету функциялары аралық орта мен ортаның өзімен немесе олардың жиынтығында да екеуімен де пайдаланылатын көлік хаттамасымен қамтамасыз етілуі мүмкін. Қолданбалы бағдарламалық қамтамасыз ету әдетте қабаттар немесе деңгейлер деп аталатын үш бөліктен тұратын жиынтық түрінде ұсынылуы мүмкін. Ұсынылу логикасы: қабатты деңгей немесе презентациялық қабат. Екінші, бизнес логика қабаты деңгейі, есептеу және басқару алгоритмдері немесе қолданбалы логика қабаты. Деректерге қол жеткізу логикасының қабаты деңгейі немесе ресурстарды басқару қабаты. Қолданбалы бағдарламалық қамтамасыз етудің көрсетілген бөліктерінің әрқайсысы бағдарламаның жеке модуліне, жеке бағдарламаға, процеске, функцияларға немесе процедураларға толығымен сәйкес келуі тиісті емес. Мұндай бөлу жеткілікті пайдалы, бірақ қажет емес. Өте қарапайым қосымшалар көбінесе үш бөлікті жалғыз бағдарламаға жинай алады. Ал мұндай бөлу функционалдық шекараларға сәйкес келеді. Қолданушылар қосымшаға қол жеткізуді басқаратын көрініс логикасы деп аталатын бөліктермен өзара әрекеттеседі. Оның міндеті пайдаланушы мен жүйе арасында неғұрлым тиімді ақпарат алмасу үшін құралдарды қамтамасыз ету болып табылады. Бизнес логика қосымша не үшін арналғанын анықтайды. Нақты функционалдық талаптар мен міндеттердің күрделігіне байланысты бұл бөлікті бірнеше компоненттерге бөлу пайдалы болуы мүмкін. Бұл жағдайда әрбір компоненттің нақты іске асыруы процедуралар жиынтығы, кітапхана, объектілер класы немесе кластары жеке бағдарламалар түрінде ұсынылуы мүмкін. Қосымшалардың бизнес логика қабатын бағдарлама арасындағы шекаралар бойынша бөлу әртүрлі есептеуіш құрылғыларда орындау үшін осы бөлікті үлестірудің әлеуетті мүмкіндігін қамтамасыз етеді. Деректерге қол жеткізу алгоритмдері тарихи түрде файлдық жүйе немесе дерекқорды басқару жүйесі сияқты деректерді тұрақты сақтау механизміне белгілі бір қосымшаға тән ерекше интерфейс ретінде қарастырылады. Осы бөліктің көмегімен қосымша дерекқор мен қосылыстарды және оған сұраныстарды басқарады. Нақты қосымшаның ерекше сұраныстарын дерекқордың тіліне аудару, нәтижелерді алу және осы нәтижелерді нақты қосымшаның ерекше деректер құрылымына аудару. Бұл бөлікке дерекқорды басқару жүйесіндегі тек қосымшаға арналған ерекше интерфейс кіреді, бірақ оның өзі емес. Функционалды алгоритмдерді ұсыну логикасына, бизнес логикаға және деректерге қол жеткізу логикасына үлестіру қосымшаның әртүрлі бөліктерінде абстракцияның әртүрлі деңгейлерін болжайды. Әртүрлі абстракция деңгейіне сәйкес қосымшаларды бөліктерге бөлу иерархияны білдіреді. Оны бір бағдарламаны бір уақытта бірнеше орындалатын модульдерге бөлу үшін пайдалануға болады. Осы иерархияда бір немесе бірнеше деңгейлерді іске асыратын процесс жоғары немесе төмен орналасқан деңгейлер туралы ештеңе білуі тиіс емес. Сондықтан әртүрлі қабаттардағы процестер арасында ақпарат алмасуды қоспағанда
әрбір процесс тәуелсіз және өзіне өзі жеткілікті. Бір деңгейдегі процесс басқа деңгейде орналасқан деректер құрылымдарына тікелей қол жетімділікті қажет етпейді. Демек процесс жеке орындалатын бағдарламаға оңай бөлінуі мүмкін. Ұсынылған қолданбалы бағдарламалық жасақтаманың қабаттық бөлінуі құрамдас элементтер арасындағы өзара әрекеттесуді азайтады. Сондықтан бірнеше есептеуіш машиналарда жұмыс істеу үшін үлестірілуі мүмкін компоненттерді бөлуге негіз болады. Қорытындылай келе, бұл дәрісте ақпаратты үлестірілген өңдеу түсінігі және осы ақпаратты үлестірілген өңдеудің артықшылықтары мен кемшіліктері туралы баяндалды. Ақпаратты үлестірген өңдеудегі есептеу жүйелерінің ие болатын маңызды қасиеттері айтылды және жүйедегі ақпараттың қауіпсіздігі үшін қолданатын функциялар баяндалды. Дәрістің соңында бақылау сұрақтары келтірілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.